Парасат кеңес беру әдістемелік орталығының ұйымдастырып жатқан іс-шарасы бір өте маңызды әлі күрделі десек болады. Өйткені бұл сала, дін саласы қазіргі таңда ұлттық қауіпсіздік деңгейінде қаралып жатқан мәселе. Сондықтан да бұның өзектілігі, маңыздылығы өте жоғары. Және де бұны қазақ атамыз бір ауыз сөзбен айтып кеткен ғой кезінде, дін ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің дейді. Бұл қазіргі таңда өкінішке орай қасіретке айналып бара жатқан бір мамандық, саланың бір түрі болып бар. Сондықтан да бұл бүгінгі мына болып жатқан семинарларымыз, бұл іс-шараларымыздың барлығы өте өзекті, маңызды болып табылады. Және де дін саласында әркімнің бұл тісі бата бермейтін сала болғандықтан бұған арнайы өзінің методикасы, әдіснамасы, өзінің саласының мамандары ғана дәріс беру арқылы, жетілдіру арқылы бұл өтетін шара. Кез келгеннің бір келіп, Абай атамыз айтпақшы, бұл дін еріккеннің ермегі емес. Сондықтан да бұл салаға өте бір ұқыптылықпен, ыждағаттылықпен алға қойып, бір мақсат қойып өткізетін шаралар болу керек. Сондықтан да бұл шараның маңыздылығы өте зор. Және де өз басым осы Алматы облысы ақпараттық түсіндіру құрамында жүргелі бері және осы парасат кеңес беру әдістемелік орталығының ұйымдастырып жатқан шараларына қатысу арқылы біршама өзім дін тану мамандығын оқысамда да, бірақ осындай шаралар аясында біршама білімімді арттырып, тәжірибе жинаған жағдайым бар. Әсіресе мына біз дінтану саласын университет қабырғасында оқыған кезде арнайы діннің салаларына уақыт бөлінсек, ал мұндағы шаралар көбінесе біздің Қазақстан Республикасының дін саласындағы саясаттың негізгі бағытын, бағыттары, мақсаттары, көздеген жаңағы нәтижелеріне өте бір маған керекті пайдалы мәліметтер болды. Сондықтан да бұндай шараны біз құптаймыз және болашақта да жалғасын табуды біз қалаймыз. Жақсы. Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен азаматтық бастамаларды қолдау орталығының мемлекеттік грант аясында парасат кеңес беру әдістемелік орталығы сәуір және қараша айларында елімізде дін мәселелері жөніндегі ақпараттық түсіндіру тобы мүшелерін даярлау және қайта даярлау жобасын іске асырды. Жалпы жобаның нәтижелеріне келетін болсақ, жоба барысында 6 әртүрлі әдістемелік құралдар, сонымен қатар 630-дан артық ақпараттық түсіндіру тобы мүшелері оқытылды. Олардың ішінде аттестация өткізіліп, әртүрлі біліктілігін көтеру жұмыстарының нәтижесінде 200-ге тақауы дін мәселелері жөніндегі ақпараттық түсіндіру тобы мүшесі деген арнайы министрліктің құжатын алды. Яғни бұл семинар барысында сонымен қатар жылдың үздік дәріскері байқауы ұйымдастырылды. Байқаудың нәтижесі және оның мақсаты бұл дін мәселелері жөніндегі өңірлердегі ақпараттық түсіндіру тобы мүшелерін мотивация жасау, олардың біліктілігін арттыру, сонымен қатар үздік тәжірибені ел көлеміне тарату еді. Байқаудың қорытындысында 25 ақпараттық түсіндіру тобының мүшесі бұл іріктеу кезеңінің жеңімпазы дипломдарымен марапатталды. Сонымен қатар жылдың үздік дәріскері номинациясы, шешендіктің хас шебері, парасат, креативті тұлға, үздік эссе номинацияларына иеленді. Бұл жобаның негізгі мақсаты бұл дін мәселелері жөніндегі ақпарат түсіндіру тобы мүшелерінің әлеуетін көтеру, білімін көтеру, сонымен қатар оларға жұмыстың бағытын анық түсіндіру болса, мақсатымызға қол жеткіздік деген сенімдеміз.